Пирамидаларда адамдар емес, біреу көмектесіп салды ма? Ғылымға қарсы тұратын жұмбақтар. Пирамидалар адамзат тарихындағы ең жұмбақ құрылымдардың бірі. Бірақ оларды қарапайым құралдар мен мәшине технологиясы салу мүмкін бе? Әлде адамдарға біреу көмектесті ме? Пирамидалар мүмкін емес құрылыс. Мысыр пирамидалары 4,5 мың жыл бұрын салынған. Оларда 2 миллионнан астам тастан жасалған блоктар бар, ал әрқайсысының салмағы 20 тоннаны құрайды. Бұл тас блоктарды жүздеген шақырым қашықтықтан тасып әкелген. Ғалымдар бұл мүмкін дейді, бірақ бір сұрақ жауапсыз қалады. Олар осыншама ауыр тастарды қалай қозғады? Тасымалдау үшін мыңдаған құлдар керек еді, бірақ археологиялық дәлелдер құлдардың орнына кәсіби құрылысшылар жұмыс істегенін көрсетеді. Оларға ақша төленген. Бірақ қалайша осындай керемет инженерлік шеберлікпен бәрін дәл есептеді? Ғалымдарды тығырыққа тіреген жұмбақтар. Пирамида солтүстікке миллиметрлік дәлдікпен бағытталған. Ал оның іші жыл бойы тұрақты температураны сақтайды. Ол қандай ауа райы болса да, әрдайым 20 градус жылы болады. Бұған қалай қол жеткізді? Ең қызығы, үлкен пирамида ішінде электр өткізгіш қасиеттері бар деп есептеледі. Кейбір теориялар пирамида энергия генераторы болуы мүмкін дейді. Ал егер шынымен солай болса, бұл технологияны оларға біреу үйретті ме? Ғажайып технологиялар ма, әлде бөгде тіршілік иелері ме? Пирамидалар тек Мысырда емес, әлемнің түкпір-түкпірінде кездеседі. Мексика, Қытай, Индонезия, Босния, бірақ ең қызығы, олардың құрылыс әдістері бір-біріне ұқсас. Осыдан мыңдаған жыл бұрын өмір сүрген халықтар бір-бірімен байланыс алмаған. Бірақ бәрі бірдей инженерлік шешімдерді қалай қолданды? Ең таңғаларлық теория, адамдарға бөгде тіршілік иелері көмектескен. Кейбір көне суреттерде ұшатын аппараттарға ұқсас бейнелер, тіпті басы үлкен, денесі кішкентай адам тектес фигуралар бар. Мұны кездейсоқтық деп айту қиын. Егер пирамидалар шынымен бөгде өркениеттің көмегімен салынса, онда бізге қандай құпия технологиялар берілді? Олар тек баспана ма, әлдеқайда күрделі нәрсе ме? Қорытынды. Ғалымдар пирамидалардың құрылысын толық түсіндіре алмайды. Бірақ бір нәрсе анық, бұл жұмбақтың артында біз білмейтін құпиялар жатыр. Ал сен қалай ойлайсың? Пирамидаларда адамдар өздері салды ма, әлде біреу көмектесті ме?